газизлер, курсатумызын навиттегі мималар менің таныстырып өтсен, психолог-консультант Жанибек Шымамұратов, хамде Рая Куандикова. Ассалам алейкум, студиямызға хош келіпсіз. Ассалам алейкум. Неке Жанибек, Рая, сіздер бүгінгі күнде сол психологиялық оқу курсларын шүркелместіріп, халқа қызмет көрсетіп кеатырпсыз. Сорында сол бүгінгі күнге шекем ерскен нәтижелерге сақында сөйбетімізді бастасақ. Қазіргі күнде 10 күнлік программа дүсіп қойыппыз. Бұл программа 10 күн дауамында бір адамменен ісілеп, оның миындағы негатив пікірлер, адамларға болған басқаша пікірлер, сол өмірге деген өзінің түсінігін позитивный жаққа өзгерту. Яғни, миындегі сол, бізлерде көбінесе программа деп айтамыз. Сол программаны жақсы неге өзгерту бойынша, жақсы программаға өзгерту бойынша 10 күнлік программа дүсіп шыққамыз қазіргі уақытта. Сол бойынша істеп атырмыз. Һәм бұның нәтижесінде көп адамлар өзінің денсаулықларын жақсылап атырыпты, өзінің осы өмірдегі мақсетін, өмірде не үшін жасап атырыпты, бұл өмірде жасаудан мақсет не, өзінің осы өмірдегі сол не істеу керегін, осы өмірдегі вазипаларын өзі аңлап атырыпты. Осы өмірде қайтып жасау керек. Сіз сол хаял қыздар, һәм балалар психологиясында жақсы меңгергенсіз. Не деп ойлайсыз, хаял қыздар менен сілескен аңсатырақ па, яғы балалар менен бе? Өйткені сол хаял қыздар, хаял қыздардың мінез құлқы сол табиат хадисесі сияқты өзгерушен. Бұны әлбетте өзіңіз жақсы білсеңіз керек, ал балалардың ынжықлығы болса, бұл өз алдына. Көбінен көп әйелдер менен сілеген уақытымызда, мысалы үшін балаларын алып келеді, балалар тәрбиесі бойынша айтып өтсем, біздерде әзір психологияда 14 жасқа шеген балаларды анасы менен алып барамыз да көбіне. Себебі ол анадағы бар білімдер балаға өтіп тұрады. Соның үшінам әр бір 14 жасқа шекенгі болған әр бір бала менен анасы менен істесеміз да. Көптен көп балалар менен істеу аңсатырақ әйелдерге қарағанда. Көбінесе балалар менен істеу аңсат деп атырғанымыздың себебі жас балалар миы таза болады бұлардың. Қабылдауы жақсы болады. Не үшін? Себебі қызығу күшлі болады балаларда. Бізлер көбінесе сондай деп айтамыз, әйел адамды ананы үйдің құяшы деп айтамыз. Сіз со дәрежеде нұр шашын, әммеге сіздің нұрыңыз жетсін. Яғни құяш біздің жер планетамызға со дәрежеде нұр береді, құяшымыз адамларды айырмайды. Мынау жақсы адам, мынау жақсы емес адам деп, мынаған нұрымды шашпайман, мынаған нұрымды шашаман, мына адам кеше жақсы емес зат істеді, оған нұрымды шашпайман деп айырмайды. Құяш һәммеге бірдей нұр шашады. Анада тап сондай үйінде һәммесіне бірдей нұр шашқан уақытта үйімізде бақыт. Һәмме зат сол анамыздың көбінесе үйдегі аналарымыздың кейпиятына, сол өзінің жақсы кейпиятта жүрсе, бұл семьяға үлкен тәсірі бар аналарымыздың. Демек, аналарымыз сол шаңырақта өзінің құяш сияқты нұрын таратып тұру керек деп атырыпсыз. Сорында сол шаңырақлық психологиясына да тоқталып өтсекті. Сол біз білеміз, мінекі сіздер ерлі зайыптыларсыз. Сол шаңырақлық психологияның әмелдеріне, лума сол қағидаларына қаншалық дәрежеде әмел етесіздер? Бірінші нәубетте біз өзімізді һәм қасымыздағы адамды шақсы сыпатында құрмет қыламыз. Оның арзуын, өзінің мақсетін, мысалы, қалемеген затты мен мәжбүрлей алмаймын. Яғни шақсы сыпатында әр бір адамды, біз атырапымызда әр бір адамды шақсы сыпатында құрмет қылсақ, әм өзімізді шақсы сыпатында құрмет қылсақ, біз тез рауаждана аламыз. Әлбетте бұл шаңырақтың елі де бекен болуына бір үлесін қосатығын ең басты әмелдерден бірі деп айта аламыз. Ауа. Да жақсы, классикалық психология, әм кеуіл психологиясы бір-бірінен нелерменен ажыралып тұрады? Кеуіл психологиясына келсек, бұл менің өзімнің жақсы көреті оған қызыққан тарауым болып есапланады. Бұл тарауда біз неменен шоғыланамыз? Адамның сол ішкі дүниясына кімге дұр ашу, кімге дұр өпкешілік, кімге дұр хапагершілік, я болмаса кімді дұр надырыс түсінген болса, сол ішкі дүниясына кіріп, адамның ішіндегі әмме сол не ол дейміз, мысалы кеуіл кесасы деп айтылады, сондай кәп естеміз, сол кеуіл кесесі толған уақытында адам ішіне сыймайды. Яғни ашуға әмме затқа ішімізге саламыз біздер. Оны кімге дұр айтуға кімдір ұялады, я болмаса соны кімге дұр айтуды
ертең мен үстімнен ауа мақұл көрмейді, һәм менің үстімнен күлуі мүмкін, я болмаса мені надұрыс түсінуі мүмкін деп көп адам ішіне салып жүре береді. Бұл біздің денсаулығымызға тәсір етеді. Міне, менің тарауым осы адамның кеуліндегі, ішіндегі һәмме дәртті, һәмме ашуды шығарып тастап, оны жаңадан өмірге көзқарас. Басқаша өмірге сол көзқарасын өзгертеміз. Әлбетте, сол біздің жақсы пікірлеуіміз, саламат пікірлеуіміз біздің атырапымыздағы достарымызға да байланысты. Әлбетте. Некерая көпшілік жағдайларда сол инсанда жұмыстары келіспей қалса, ямаса бір қандай да бір келіссіз оқияларға душар болса, адам стресс халіне түсіп қалу жағдайлары ұшырасады да. Сол орында инсанға психолог маслахаты зарур. Инсан ұлыма стресс халатынан, стресс жағдайынан қалайша шығып кетуге болады? Көбінен көп стресске түскен көплеп инсанларда бірінші очередте олар терең демалу, көбірек кайфиятын көтеретін кинолар, комедия кинолар көру, кайфиятты көтеретін музыкалар есту, қалесе тыныш жерде медитациялар істесе болады. Психологларға келсе, біздер медитациямен тынышландырамыз оны, стресс халатына шығу үшін медитация бұл қалпты, іштегі рухиятты тынышландырып береді ва инсанларға тезірек стресстен шығып кетуге медитация көбірек жәрдем береді. И комедия кинолары жәрдем береді. Қандай да бір шынығулар қызықлы, мысалы сурет соқсақ та болады, әр түрлі реңлерге қағазларға бояп, мысалы әр түрлі реңлерден бояп, мысалы әр түрлі қолымыздан келгенше өзімізді бір сұлу-сұлу затларға қарауға, сұлу-сұлу адамның ітібарын тартатын көріністерге қарауымыз керек. Адамның ауа сол ітібарын тартатын көріністерге қарап, және де көшелерге сайыр қылып, қасымызға ләжі болса шоқ-шоқ. Мысалы, әр бір адамның шоқ-шоқ достары болса керек. Ләжі болса соларменен бірге сөйбетілесіп, қызықлы уақиялармен айланысып, өзін шалғыту керек. Статистикалық мағлұматларға қарағанда, өз өмірлік жолдасының қаншелік көп тыңлаған ер адам, соншелік көп жетістіктерге ерседі дейді. Бұл пікірге қаншелік дұрыс деп қарайсыз? Бұл бір жағынан туры десек те болады. Себебі еркек адам үйіне келген уақытында, мысалы, әр бір еркек адам сондай вазипаны өз мойнына алған, яғни сол шаңарақты бағуды өз мойнына алған әзіргіде. Әзіргі уақытта жұмыстан, я болмаса бір қандайдыр бір неден шаршап, я болмаса бір сол уақытта әйел адам жақсы-жақсы сөздерменен оны күтіп алса, ол еркек адамның сол уақытта шаршағаны шығып кетеді. Не үшін? Себебі үйде қолдап-қуатлай тұғын адам бар. Еркек адамды рухландыра тұғын сөздер айтылған кезде, еркек адамда өзіне сенім, һәм осы шаңарақ үшін әрекет қылу одан сайын, ода күшейеді рухлану. Мен өзімнің тұрмысымнан келіп шыққан халаттайым айтуым мүмкін, һәм барше әйел қызларға мәслихат сұфатындайым берсен болады. Ер адамлар туылғаннан басылап, анасының рухландыру арқалы жұмысқа кіреді. Үйленгеннен кейін әйелінен алады ол рухландыруды да. Әкелген айлығына, я болмаса әкелген табысына қанағатшылықпенен, шүкіршілікпенен қараса, Һәмме уақытта раважлану болады, һәмде жұмысларында да раважлану болады. Бұл психологияда да бұл білімдер сыпатланған. Һәмме әйелдерге маслахатым, һәмме уақытта оны қолылап, қуатлап тұру керек. Һәр бір жұмысында, барғанда, келгенде, һәмме уақытында оған рухландырып, көңілін көтеріп, жұмыстан келгенде жақсы күтіп алып қараса, ода уже үйге қайту, үйге тезірек келу, жұмысында раважландыру, және де неулер істесем, қосымша жұмыслар істесем деп, ода уже көңіл кефият көтерілген сайын, ода раважлану хақында және де пікірлер оянады. Сол жағына да барша әйелдер әмел қылса, бұда еркеклерде раважлану көп болады. Бүгінгі біздің сәйбетімізді тамашалап отырған ықыласпенттеріміз сол психологлардың айтқан пікірлерін келіп шыққан халда өздеріне бір жұмақ шығарды деген үміттеміз. Сорында халқымызға тілектеріңіз болса, марқамат. Бірінші нәубетте сол затты айтқан болар едім. Бізде сиқырлы сөз дейміз ғой. Біздер көбінесе сиқырлы сөз. Бұны, яғни шүкіршілік сөзін сиқырлы сөз деп көбінесе пайдаланамыз. Біз шүкір етуіміз керек. Не үшін?
Мысалы мен көп келген, алдыма келген көп адамларға сондай деп айтаман, сіз шүкір сөзін пайдаланасыз ба? Деп айтқанымда, әлбетте мен пайдаланаман. Яғни, қандай қыл пайдаланасыз дегенімде, шүкір ұсы тұрсын ба шүкір, үйім бар, я болмаса жайым бар шүкір, яқшы деп тыңлайман, һәм оларға сондай сұрауларды беремен. Сіз көріп тұрғаныңыз үшін, қашан көздеріңізге рахмет айтып, шүкіршілік келтіргенсіз? Көре алмайтын қанша адам бар? Көзіңіздің көріп тұрғаны үшін шүкіраналық, шүкіршілік еткенсіз ба? Сіз менің даусымды естіп тұрсыз ба азыр? Менің даусымды естіп атырғаныңыз үшін құлағыңызға, маған әрбір жақсы сөздер, атыраптағы жақсы музыкалар, әрбір жақсы уақияларды естіп атырғаныңыз үшін қашан шүкіраналық келтіргенсіз? Яғни шүкіршілік еткенсіз? Қолларыңызға бір қараң. Біз үшін қандай қызмет қылады бұлар? Бізді ауқатландырады, бізді киіндіреді, қалеген затымызды ұслаймыз, қалесек кітап оқиымыз. Ұлыма біз үшін қызмет қылады қолымыз, әмме уақыт. Бізден ұсы уақытқа шекем, ұсы қызметтің есесіне есі талап етпеген. Қашан біз қолларымызға рахмет, қолымның сау болғанлығы үшін, саламат болғанлығы үшін шүкіраналық, яғни шүкіршілік етемен, деп қашан айтқансыз. Ал ұсы жерге шекем, не затпенен келдіңіз? Әлбетте мен өзім жүріп келдім деген жауап таламан. Сол аяқларыңыздың сау болғанлығы үшін қашан аяғыңызға шүкіршілік еткенсіз? Жүрегіміз әмме уақыт ұрып тұрыпты. Сол жүрегіміздің ұрып тұрғанлығы үшін қашан шүкіршілік еткенсіз? Қашан рахмет айтқансыз? Асқазанымыз біз үшін қызмет қылып атырыпты. Біз ауқат жейміз, оны сіңдір деп бұйрық бермейміз. Бұйрық бермесек те, ол өз жұмысын біліп істеп атырыпты. Осы денеміздегі әрбір ағзамыз үшін қашан біз шүкірлік етіп атырыппыз? Менің айтатұғыным, осы тұрсымызда біз бақытлымыз. Кеше, ертең емес, біз қазір бақытлымыз. Бақытты бүгіннен бастап қазір. Міне, осы тұрсымызда біз бақытлымыз деп есепласа, әрбір адам бұл өмірде осы бақытты, өзінің бақытлы екенін білсе, әмме нәрсе біз ойлағанымыздай болады. Қосымша қылып соны айтқан болар едім. Біздер һәм атрафымыздағы осы отанымызда жасап отырған адамдарды, осы тыныш отанда жасап отырғанымыз үшін шүкіршілік етіп жасау, мысалы, біздердің қазір күніменгі айтқан мәслихатларымызға әмел қылып жасап, атрафымыздағы достарымыздың барлығына шүкіршілік етіп жасасақ, қалбымызды шүкіршілікке толтырып жасаған уақытымызда алдағы мақсаттарымызға ерскен боламыз. Да жақсы, демек бір ғана сөз, яғни шүкіршілік ету арқылы біз бақытлы өмірге қадем тастай аламыз. Бүгінгі бағалы пікірлер үшін сіздерге рахмет. Уақытыңызды бөліп студиямызда мейманда болғаныңыз үшін сіздерге өз миннетдаршылығымызды білдіреміз. Және бір мәрте студиямызға қош келіпсіздер. Рахмет. Сау болыңыз.